Қазақстан Республикасы парламент сенатының төрағасы ҳҚШ-ның Тоқаев бастаған делегация Санкт-Петербургте өтіп жатқан ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы парламенттік ассамблеясының 6-шы пленарлық отырысына қатысты. Сапар барысында ҳҚШ-ның Тоқаев Ресей Федерациясы мемлекеттік думасының төрағасы Сергей Нарышкинмен, Әзербайжанның Милли мәжілісінің төрағасы Октай Асановпен кездесіп, халықаралық өзекті мәселелер бойынша келіссөздер жүргізді. Сондай-ақ қазақстандық делегация отанына ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Жиында сенаторлар ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы парламенттік ассамблеясы заңнамаларының үйлесуі жөніндегі бағдарламаның орындалу туралы және халықаралық коммерциялық мәмілелер жасау кезінде жемқорлыққа жол бермеу жөнінде баяндама жасады. Әрбір мемлекеттің осы салада, әсіресе қауіпсіздік саласында заңдар бөлек, ал жалпы бүгінгі уақытта мемлекеттер осы саланы күрделі нәтиже алу үшін құқықтық база құру үшін ең біріншіден сол заңды бір-біріне сәйкестіру. Екінші мәселелер қазіргі өткізіліп жатқан шаралардың қаржыландыру.